Шалғайдағы шағын елді мекендерді дамыту үшін ең алдымен күрделі мәселелерді шешу қажет. Ауылды дамытуға алдағы 3 жылда тағы 90 миллиард теңге бөлінеді деді мемлекет басшысы өз жолдауында. Ал Қостанай облысындағы Майгөл ауылының тұрғындары қаладан қарғадым жерде тұрса да қиындықтан көз ашпай келеді. Қалаға жету мұң, малға жайылым тар, ауыз су жоқ. Газдандыру жұмыстары да шала жүргізілген. Ауыл халқының жылдар бойы қордаланған мәселесін шешуге жергілікті биліктің қауқары жетпей отыр. Жағыппар Дүйсенбаевтың жасы 93-те, Ресейден көшіп келіп Майкөлді мекен еткеніне 24 жыл. Бала шағасы болса да тағдырдың жазуымен қазір даңғарада үйде жалғыз тұрып жатыр. Қария өміріне өкпе айтпайды. Әйтсе де жасы ұлғайған сайын от жағып су тасу қиындап барады. Қиын болғасы мынау, бес жағып, үйру, жасу, өте қиын жоқ болып тұрғалдым. Көмір екі безге жағып, үш сағат уақыт жағып отырасың. Тұрғындардың айтуынша Майкөлге көгілдір отын осыдан 20 жыл бұрын жеткізіліпті. Сол уақытта белгісіз себептермен ауыл толық қамтылмаған. Қазір 360 үйдің тек 111-і ғана табиғи газды тұтынып отыр. Тағы бір келеңсіздік қолдағы азғантай малды бағатын жайылым тапшы. Ауылдың іргесіне дейін егін, одан қалды шұрайлы жердің бәрін жеке шаруалар иемденіп алған. Қиындық мұнымен де бітпейді. Сосын автобус қиынды. Автобус жоқ, вообще қалаға ошақтан кетуін кетесің да, қаладан келу деген бір ғой, бір сор енді бір қаласын. Балалар оқып жатыр, балаларға қатынас қиын ғой. Енді жаз кезінде қазір жақсы, ертең алда қыс келе жатыр, қалай болатынын білмеймін. Қалаға қатынасты қалыпқа келтіру үшін ауыл әкімі қазір жолаушылар тасымалдаушы кәсіпорындармен келіссөз жүргізіп жатқандарын айтады. Сонымен қатар алдағы жылы Майкөлге ауыз су тартуда жоспарда бар. Ал елді мекенді толық газдандыруға байланысты шымды жауап жоқ. Газ тарту мәселесі бас ашық күйінде қалып отыр. Бұл жайдан аудан, облыс басшылары толық хабардар. Биыл 3 миллион теңгеге құжаттамасын дайындауға талпынып көріп едік. Одан нәтиже шықпады. Сондай-ақ мал жаятын өрістің де кеңейетін түрі көрінбейді. Әкім кезінде шаруашылықтарға берілген жерді дәл қазір қайтарып алуға ешкімнің құзыреті жүрмейді дейді. Яғни қордаланған мәселені шешуге жергілікті биліктің пәрмені де дәрмені де жетпей тұр. Дәуренбек Әбдібек, Қыдырәлі Ахметбеков, Қазақстан ұлттық арнасы, Қостанай.